Су тасқынының екінші толқынына қарсы қамданыс кезінде президент пәрменімен үкімет деңгейінде жедел штаб құрылып шұғыл шаралар қабылданды. Бұл істе ел азаматтары жұдырықтай жұмылды. Түрлі сала өкілдері айрықша атсалысты. Аймақ басшысы ерлікке татитын еңбек үшін асарлатқандарға алғыс айтып, ризашылығын жеткізді. Қиын сәтте өңір халқы жалғыз қалмады. Ауыртпалықты еңсеруге ел болып бірікті. Атап айтқанда тасқының алдын алу және жоюға өзге аймақтардан 3000-ға жуық күшті құрылым қызметкерлер жұмылдырылды. Мұның сыртында ерікті ретінде келгендері қаншама. Сондай-ақ жан-жақтан арнайы техникалар ағылды. Аздаған уақытта 14 облыстан 920 бірлік техника жеткізіліп, тасқынмен күреске тартылды. Мемлекет басшысы бейсенбі күні өткен Қазақстан халқы ассамблеясының сессиясында су тасқынын халқымыз ел бірлігінің арқасында еңсеріп жатқанын атап өтті. Президентіміз құтқарушылар, еріктілер, мемлекеттік қызметшілер, сарбаздар, тәртіп сақшылары, қоғам белсенділері, бизнес өкілдері және жастар осынау қиын кезде елімізге шынайы жанашыр бола білгенін айтты. Өңірімізге келген техникалардың көмегімен ер азаматтарымыз бөгет тұрғызып, ал нәзір жандыларымыз гуманитарлық көмектестіруге өз үлестерін қосты. Құтқарушылар суға кетер жақын адамдардың өмірін сақтап қалды. Су тасқынымен күресуге әр саланың өкілдері де өз үлестерін қосты. Атап айтқанда, бүгін арамызда геодезия, IT салаларының мамандары да отыр. Бұдан бөлек бүгінгі жиынға арнайы техникаларды өңірімізге уақытылы жеткізген көлік жүргізушілері де келіп отыр. Сіздерге табанды еңбектеріңіз үшін шынайы алғысымызды білдіреміз. Жайықты жағалай ұзындығы 140 шақырымнан астам, биіктігі 2 метрден 7 метрге дейін жететін бөгеттер салынды. Әкімдіктегі алқалы жиынға ауқымды жұмысқа атсалысқан ауыр техниканың иелері, яғни кәсіпорын мен мекеме өкілдері жиналды. Тасқынмен күресте табандылық танытқандарға облыс әкімі шынайы алғысын білдірді. Облыс аумағына осы су тасқынына қарсы күрес үшін Қазавтожол мекемесінен 209 бірлік арнай техника бөлінген болатын. Оның 107-сі 8 облыс аумақтарынан болса, облыстық филиалдарынан 102-сі өзіміздің облысымыздағы мердігерлердің техникасы. Су тасқынымен күреске сан саланың өкілдері үлес қосты. Сарбаздар, ауыр техника жүргізушілері, жастарды айтпағанда геодезия, IT салаларының мамандарының еңбегі зор. Руслан Дәулетбаев осы кезде еңбек демалысында жүргеніне қарамастан су шаруашылығы маман ретінде карта жасақтап, тасқынның деңгейін уақытылы анықтап отыруға себепші болған. Қауіпті жағдайлар болатқан кезде биіктіктер келу керек, дамбылар жасап жатыр, қай жерлер аласа, солардың бәрін көрнекті қылып, көрінетінде қылып жасау үшін көмек керек дегесін осылай өзімнің волонтерлік көмегімді көрсеттім. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні 100 жылда бір қайталанатын табиғи апатпен күресте ынтымақ бірлігімізді таныттық. Нәтижесінде Орал қаласы мен ондаған ауыл топан судан аман қалды, адам шығыны болмады. Ұлықпан елеу, Рүстем Ишжанов, Саид Самиғолла, Ақжайық ақпарат.